İman деген жалпы 49 болсын, 9 болсын, бірінші ақылдан тұрады. Екінші пайымда ойланудан тұрады. Үшінші ізеттіліктен тұрады. Төртінші көркі өзіне сай болу керек. Ізгілікті болу керек, сабырлы болу керек. Осы алты негізден иман пайда болады. Ақыл ол мына біздің кісілікпен байланысты ақыл бар. Біздің сосын мына жанымызбен байланысты ақыл бар. Енді пайымдау деген біздің ойлану қабілетін. Яғни біздің саналығымыз пайымдау. Қазір бұл ізеттілік деген жоғалып кетті. Сосын мына көркі өзіне сай болу керек дейді. Біз не істейміз қазір? Көркімізді тәнмен белгілейтін бұл. Төсін салбыратып әйелдер құйрықтарын көрсетіп, әйелдің көркі шүберек деген қазақта. Егер де сенде ақылың дұрыс болмаса, ойлау қабілетің санаң дұрыс болмаса, ойлауын ізеттілігің болмаса, сенің пайымдауыңа сен білімің керек бол. Сен білімді болуың керек. Енді көркіңе өзің сай болмайтында сен дұрыс ізгілікті бола алмайсың. Ең ізгіліктің үлкені ол қуат қосу. Қазір сен өзі күресіп, өзің ағайын туғандарыңа қуат қосып жатсың, сен олардың ақсырап жатқан жоқсың. Жасап жатқан ізгілігің